Қазақстан аласапыранға толы 20 ғасырдың аяғында уақыт пен кеңістікті тұтастырып тәуелсіз мемлекет атанды. Құлаған супердержаваның үйіндісі үстінде жаңа мемлекет дүниеге келді. 1991 жылы Қазақстан өз тарихында тұңғыш президентін сайлады. Еліміз Қазақстан Республикасы дейтін қазіргі атауына ие болды. 1992 жылы 4 маусымда Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері қабылданды. 1992 жылдың 2 наурызында Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымына мүше болып қабылданды. 1992 жылдың қаңтар айында ішкі істер әскері құрылды. 1993 жылдың 15 қарашасында Қазақстан Республикасының ұлттық валютасы теңге айналымға енгізілді. 1995 жылдың 30 тамызында Қазақстан Республикасының ата заңы Конституция қабылданды. 1995 жылдың 1 наурызында Қазақстан Республикасының Халықтар Ассамблеясы құрылды. 1997 жылы Ақмола Астана болып жарияланды. 1998 жылы Ақмола атауы Астана болып өзгертілді. 1999 жылы Астана ЮНЕСКО-ның әлем қаласы сыйлығымен марапатталды. 2000 жылы Семей полигоны толықтай жабылды. Сондай-ақ Еуразия 2000 халықаралық экономикалық саммиті өтті. 2002 жылы денсаулық жылы болып жарияланды. 2004 жылы 13 қаңтарда мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы туралы қаулыға қол қойылды. 2013 жылы Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізу құқығына ие болды. 2016 жылы Қазақстан республика көлемінде тәуелсіздігінің 25 жылдығын атап өтті. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығын атап өту мақсатында Алматы облысы Қарасай ауданы Антон Макаренко орта мектебінде тәуелсіздіктің 30 жылдығына 30 игі іс атты 30 күндік іс-шаралар өткізілуде. Оқушылардың елін, жерін сүюге, патриоттық рухын ояту мақсатында мектеп ішінде дебат, патриоттық әндер байқауы, эссе, қолөнер, сурет байқаулары, сондай-ақ ашық тәрбие сағаттары, интеллектуалды сайыстар, тренингтер, конференциялар, қайырымдылық марафоны іс-шаралары өткізілді. Біз еліміздің көз жиегіне жетпес кең жазирасын, тамаша табиғаты мен кен байлықтарын, көне тарихы мен бүгінгі жетістіктерін мақтан тұтамыз. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын.